еліміздің барлық аймағында алғашқы қоңырау соғылып, оқушылар білім күні мерекесінің куәсі болды. Осындай шара қаламыздағы номері 18-ші Жұмабек Еділбаев атындағы мектеп гимназиясында кең көлемде аталып өтілді. Жиынға қатысқан қала әкімінің орынбасары Дәурен Тәңірбергенов жаңа оқу жылына қадам басқан жас шәкірттерге ақ жол тілеп, білім жолында зор мүмкіндіктің бар екендігін жеткізді. Сіздер қош келіпсіздер. Құдай қаласа осы жерде 11 жыл оқып, жақсылап білімді алып, ары қарай жоғарғы оқу орындарында оқуға, ары қарай елге жұмыс істеуге шақырамын және де құттықтаймын сіздерді. Мен өз отанымның патриотымын. Биылғы жаңа оқу жылының алғашқы сабағы осы тақырыппен айдарланған. Мемлекеттің жаңа бағыты оқушыға сапалы білім мен саналы тәрбиені жетілдіруге жол ашары ақиқат. Ал мектеп табалдырығын енді ғана аттаған бүлдіршіндер үшін бүгінгі күн ерекше. Мен бүгін мектепке келдім. Бірінші сыныпқа келдім. Мектепте сабағым жақсы оқып, мұғалім айтқан тыңдаймын, өскенде мұғалім болғым келеді. Бүгінгі мектептің көрінісі өзге күндердегідей емес, өйткені бұл білім ордасы толықтай күрделі жөндеуден өтті. Қала қазынасынан бөлінген қаржыға мектептің төрт бұрышы түгел жөнделіпті. Билік басшысының ықпалымен қолға алынған жұмысқа мектептің айтар алғысы шексіз. Мектебіміз өте үлкен күрделі жөндеуден өткізілді. 83 миллион ақшаны қала әкімі Әліпбек Шәріпбекұлы Өсербаев 2020 бағдарламасы арқылы бөлініп берді. Бұны Шымкенттегі Бәйтерек жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жөндеу жұмыстарын жүргізді. Бұнда 60 адамдай жұмыс жасады, 1.5-2 ай бойы және өздерінің жұмыстарын уақытылы аяқтады. Өте сапалы жұмыстар жүргізілді. Мектеп гимназия қазір 1600 оқушы оқиды бізде. Тек оның 17 сыныбы гимназия сыныптары. Олардың өздерінің әрқайсысы өз сағаттарына байланысты жетістіктер бар. Олар ерекше болады. Ерекше. Өйткені олардың бағдарламасы жай сыныптарға қарағанда күрделі және талапта өте жоғары болады. Сол себептен мектеп гимназия болғаннан кейін оның атына алайықты біз білім беруге міндеттіміз. Мектебіміз 1993 жылы ашылса, одан бері көп үлкен күрделі жөндеуді көрмеген, сондықтан да мектебіміз тозың қыраған болатындығын қазіргі таңда адам танымастай етіп өзгерді. Биыл біздің өңірде 73 мектепте 25 мың оқушы білім алады. Олардың барлығы дерлік оқулықпен 100% қамтылып отыр. Ендігі міндет межеге сай білім алып, ұстаздар үмітін ақтаса болғаны. Мектептеріміз жаңа оқу жылына дайын. 73 мектептің барлығы дерлік. Оның ішінде 7 мектеп биыл күрделі жөндеу жұмыстарынан өтті. Қалған мектептеріміздің барлығы дерлік ағымдағы жөндеу жұмыстарынан өтті. Сөйтіп қазіргі таңда барлығы жаңа оқу жылын бүгіннен бастап отыр. Жергілікті бюджеттен және облыстық бюджеттен жалпы сомасы 244 миллиондай қаржы бөлініп, оған мына барлық 1-8 сыныптарға және 4-9 сыныптарға қажетті оқулықтар 100% алынып, олар тасымалданып, қазіргі таңда мектептерге таратылып берілді. Оқулықтар менен балалар 100% қамтылды қазір. Бүгінгі білім күнімен барлықтарыңызды шын жүректен құттықтаймын. Бүгін осы білім күнінде 1-ші сынып оқушылары мектеп табалдырығын емірене аттап жатыр. Ал 10-ші сыныптан 11-ші сыныпқа түлеп ұшайын деп жатқан түлектеріміз бар. Осы бір жылдықтың ішінде мектебіміз өте көркейіп жанданып кетті. Бұл өзіміздің бас директорымыз Дәулет ағайдың арқасы. Жұмабек Еділбаев атындағы мектеп гимназиясына әліппенің бетін ашпаққа 195 оқушы келген. Бұл көрсеткіш сыныптың сыйымдылығын артқандығын көрсетуде. Енді болашаққа бағыт алғандар осы ұядан түлеп ұшуды армандайды. Үш айлық демалыстан кейін алтын ұяларына қайта оралған оқушылар қауымы үшін бүгін ерекше күн. Қаламыздағы номері 18-ші Жұмабек Еділбаев атындағы мектепте әсем ән тербеліп, алғашқы қоңыраудың үні де естілді. Шарасқа бір мәдіміз, қуатымыз бірлікке, сен дәріміз, шарасқа бір мәдіміз, қуатымыз.
Білім ұясындағы әрбір оқушы мен ұстаз жаңа жоспар мен жаңа мақсатқа ұмтылып алғашқы сабақты да бастап кетті. Ақмарал Ғаниқызы, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан.